Кез келген мамандықтың қызығы мен шыжығы болады. Соның ішінде жедел жәрдем бригадасы жұмысының бұлайғы жұрт байқай бермейтін қиындығы бар. Мәселен, облыстық жедел медициналық жәрдем станциясына тәулігіне 800-ге жуық шақырту келіп түседі. Ақжелеңділердің науқастарға кешікпей жету үшін әлі 20-ға жуық арнайы көлік керек. Жедел жәрдем қызметкерлерінің жұмысын журналист Оқпан Елеу көріп қайтты. Облыстық жедел медициналық жәрдем станциясына халықтың арыз-шағымы азайып, мамандардың шақыртуға кешікпей жету үшін 20-ға жуық арнайы көлік керек. Бүгінгі таңда қабылданған шақыртуларға тез жету үшін қолда бар медициналық көліктер аздық етіп тұр. Жедел жәрдем көмегі адам денсаулығын сақтап қалуда ең қажет жүйе. Осыған орай айтатынымыз, бұндағы мамандар, яғни фельдшерлер, білікті де өз ісіне шебер болуы, яғни кәсіби деңгейде жұмыс атқара білуі қажет. Ал олардың толыққанды жұмыс жасау үшін мынау жедел жәрдем көлігінде барлық медициналық құрал жабдықтарымен қамтылған. Аппарат ИВЛ. Мынау ИВЛ жабдығы оттегіне толы дайын тұр. Шақырту түскен науқасқа ауа жетпей жатса, маска арқылы демалуына көмек бере аламыз. Көлік басқа да медициналық жабдықтармен толық қамтылған. Оларды жаңасына ауыстыруда үнемі жүргізіліп тұрады. Жедел жәрдем қызметіне жүгінетін барлық пациенттер 4 санат бойынша бөлінеді. Бірінші санат бойынша жедел жәрдем қызметі шақырылған жерге 10 минуттан аспайтын уақытта жетуі тиіс. Оған жүрек тоқтауы, есінен тану, түрлі ауыр жарақаттар алу мен қан кету сынды оқыс жағдайлар жатады. Нәрестелердің қызуы көтерілуі, улану, жүрек соғысының бұзылуы сияқты себептер екінші санатқа жатады. Жедел көмек 15 минуттан кешікпей жетуі қажет. Үшінші санатқа медициналық қызмет жарты сағатта, ал төртінші санат бойынша 1 сағат ішінде көрсетіледі. Шұғыл көмек көрсетудің санатын анықтауда диспетчер ауруды емес, пациенттің қандай жағдайда жүгініп отырғанын басшылық қалады. Біздің жұмыста әр түрлі оқиғалар болып жатады. Шақыртудың бірінші және екінші санаты жол көлік оқиғалары мен төтенше жағдайларға тез жету, ал қалған санаттары екінші кезекте тұрады. Барып науқастың қан және дене қысымын өлшеп, емханаға жолдаймыз. Шақырту түскен науқастың мекен жайына жетуде бірқатар кедергілер де кездеседі. Я сосын мотоциклистер нелер мешай жасайды бәрі. Сосын бұрларда көбіне жоқ жасаған жа бетондар қойып, солар қиындау өту енді дорда көбіне. Облыстық жедел жәрдем станциясы Орақ қаласымен барлық аудан тұрғындарына қызмет көрсетеді. Мұнда барлығы 42 бригада екі ауысымды тәулік бойы үзіліссіз жұмыс істейді. Мекемеде маман тапшылығы мәселесі соңғы жылдары оң шешімін тауып келеді. Осы жалпы фельдшерлер жеткілікті. Биылғы осы бітірген медициналық колледжден 20 шақты фельдшерлерді жұмысқа қабылданды. Бүгінгі күнге фельдшерлер жеткілікті. Медицина қызметкерлерін біліктілігін арттыру мен жедел жәрдем көліктерін заманауи құрал жабдықтармен қамтуда ілгерілеушілік байқалады. Барлық бригадалар енді планшеттермен жабдықталған. Келесі осы планымызда, жоспарымызда мына 225-ші бұйрыққа байланысты видеорегистрация деген соған аудиозапис құралын алуға тапсырыс берілді. Сонымен қатар осы облыстық жедел жәрдем станциясына симуляциондық центр ашылайын деп жатыр. Жедел жәрдемдіктер жұмыс барысында кездескен түрлі қиындықтарға қарамастан өз мамандығын жақсы көретіндерін айтады. Ақжелеңділер үшін дер кезінде алғаш көмек көрсету басты міндет. Лоқпан Елеу, Әділбек Исақов, Саид Самиғолла, Ақжайық ақпарат.